Сәлем әлем, сіз саяхат YouTube арнасындасыз. Соңғы 10 жылда гаджеттер адамдардың өміріне терең кіріп кеткен. Біз күнделікті гаджет қолданамыз, алайда олар тек біздің көңілімізді көтеріп қоймай, сонымен қатар біздің өмірімізді де сақтап қала алады. Осындай гаджеттер адамдардың өмірін сақтап қалған жағдайларды қазір сендерге баяндап беремін. Ал кеттік. Осы оқиға 2015 жылы Қытайдағы Гуанчжоу қаласында орын алған. 20 метрлік темір бетонды қабырға көшеде өтіп бара жатқан адамдарға құлаған. Бұл қайғылы оқиға бірнеше адамды өлтірген. Және Ген Мин деген студент өз басын Nokia Lumia 920 телефонымен жаппаса, қаза тапқан адамдардың санын көбейтетін еді. Құлаған қабырға телефонның бітшін шығарған, бірақ жігіттің басы ауыр жарақатқа ие болмаған. Осы оқиғаны білген Microsoft корпорациясы науқас студентке барып оған жаңа телефонды сыйға тартқан. Филиппиндар елінде ұялы телефон адамның өмірін сақтап қалды. Демар Муара атты полицей нашақорлық сатушыларды ұстаймын деп олармен атыса бастаған. Оқтың бірі полицейдің төсіне тиген. Демар ауыр жарақатты сезіп, қазір өлемін деп өмірмен қоштасып жатқан еді. Алайда оқ оның төсіндегі қалтасында жатқан Samsung GTE 1200 деген ұялы телефонға тиген. Осылайша қарапайым телефон Демар Муара деген полицейдің өмірін сақтап қалды. 2013 жылы ақштың Флорида штатындағы автожанармай құю станциясының жұмыскеріне тоңаушы оқ атқан. Тоңаушы қашып кеткен. Сол жанармай құю станциясына асыға келген жедел жәрдем таң қалған. Өйткені оқ HTC Evo 3D телефонына тиген екен. Жұмыскер жай жарақат алып ауруханаға жеткізілген. HTC компаниясы осы оқиғаны біліп, оған жаңа телефонды сыйға тартқан. Осыған ұқсас оқиға Атлантада орын алған. Түнгі клубтардың бірінде төбелес басталған. Іске тек жұдырықтар ғана емес, атыс қарулары да кіріскен. Оқтардың бірі HTC телефонның аккумуляторына дәл тиген. Осындай жағдай телефонның иегерін өлімнен құтқарды. Негізі соңғы 15 жылда ұялы телефондар өздерінің иегерлерін көп рет өлімнен құтқарған. Осындай оқиғалар өте көп. Мысалы iPhone 7 Plus. Оған оқ тигеннен кейін осындай болып қалыпты. Смартфон өзінің иегерін өлімнен сақтап қалды. Париждегі лаңкестік шабуылдар кезі Samsung Galaxy 6 Edge өзінің иегерінің өмірін сақтап қалды. Жарылыстан кейін оның басына жарықшақтың бірі ұшып баратқан еді. Бақытқа орай Сильвестр сол кезі телефонмен сөйлеп жүрген. Осылайша жарықшақ телефонға тиген. Сізді тек қана телефондар құтқарып қалады деп осындай оқ өтпейтін кеудеше жасауда асықпаңыздар. Оданша телефонның батарейкасы ұзақ уақыт бойы істесін деп уайымдаңыздар. Мысалы, 70 жастағы Лиу Куан Мин деген ата Тайваньның тауларында жалғыз қыдырып адасып қалып бір тесікке құлаған. Оны іздеу жұмыстары 5 күн бойы жүрген, және іздеу жұмыстары сәтті аяқталғанының себебі оның ескі телефонында. Оны триангуляция арқылы оның қосылып тұрған нөмірі қай жерде екенін спутник арқылы анықтап тауып алыпты. Егер Лиу Куан Минда заманауи смартфон болса, оның батареясы бірнеше сағатта отырып қалып, ол қай жерде екенін анықтау мүмкін болмас еді. Ұлыбританияда 14 жастағы қызды iPod найзағайдың соққысынан сақтап қалды. 2009 жылы Сафи Фрос жаңбыр жауып кеткеннен кейін ағаштың астында тығылып тұр еді. Бір сәтте найзағай қызға соққы жасады. Найзағайдың соққысы дәл iPodқа тиіп, құлаққап арқылы жерге кетіп қалған. Нәтижесінде Сафиның іші мен кеудесі күйікке ие болып, тірі қалған. Егер iPod пен құлаққап болмаса, қыз сол тұрған жерінде өлер еді. Онымен қатар, Сафи құлаққап кимей тұрғаны жақсы болды. Сафиның айтуы бойынша, осы iPodты оған оның ата-анасы бірнеше күн бұрын сыйлаған. Келесі оқиғада Apple Watch сағаты жасөспірімінің өмірін сақтап қалды. Apple Watch жай ғана сағат емес, онымен телефон сияқты сөйлесуге болады, белсенділік қадағалаушы, және адамның денсаулығын қалпын қадағалайтын құрылғы. Осы сағаттың соңғы болып аталған міндеті оның өмірін құтқарған. 17 жастағы жасөспірім спортшы, Apple Watch сағаты оның жүрегі тым белсенді екенін көрсеткендіктен дәрігерлерге жолыққан. Осы сәтке дейін ол өз командасымен жаттығып еді. Денесіне күшті жүктеме бергеннен кейін, оның пульсы минутына 145 соққыға дейін көтерілді. Бұндай көрсеткіш спортшылар үшін қарапайым әрі күнделікті деп саналады. Алайда ең қорқыныштысы, көрсеткіш бірнеше сағаттан кейін де өз қалпына оралмаған. Ол сағат қателесіп жатыр ма демей дәрігерлерге жолығып көрген. Ал дәрігерлер оның жүрегінде рhabdomyolysis деген ауруны тапқан. Бұл ауру денеге ұзақ уақыт бойы ауыр күш салғаннан жүректе пайда болады. Дәрігерлердің айтуы бойынша, егер ол бір күнге кешіксе, оның жүрегі инфарктқа шалдығып қалуы мүмкін еді дейді. Осылайша Apple Watch сағаты көрсеткіштері оның өмірін сақтап қалды. Негізі адамның денсаулығын қадағалап отыратын гаджеттер олардың өмірін үнемі сақтап алып тұрады. Мысалы, алдыңғы жылы фитнес-трекер бір әйел адамның өмірін сақтап қалды. Фитнес-трекер уақытында уайымдылық білдіріп дабыл қақты.
Әйелдің жүрегі күнделікті 60-70 рет соққының орнына 140-150 рет соғып тұрған, және әйелі еш спортпен айналыспаған. Ол дәрігерлерге жолыққан. Сол сәтте анықталғаны, оның жүрегінде екі жерде қан тамырларын бітеп тастайтын қан ұйықтары табылған. Дәрігерлер тамырды қан ұйығынан тазалап, оның жүрегін қалпына келтірген. 2014 жылы Google Glass деген электрондық көзілдіріктердің көмегімен Стивен Хорунг деген дәрігер науқастың өмірін құтқарған. Бір үлкен адамның миына қан құйылып кеткен еді. Google Glass көзілдіріктерінің көмегімен дәрігер операция жасайтын бөлмеде тұрып алып, бірнеше секундта деректер базасына науқас адамның ауру тарихын қарап алып іске кіріскен. Осылайша гаджет арқылы дәрігер компьютер шұқылап отырмай, көзілдірік арқылы бірнеше секундта керек деректерді қарап алған. Назарымызды Австралияға аударайық. Осы жақында дрон екі батып баратқан адамдардың өмірлерін сақтап қалған. Өте қатты дауыл және толқындарының кесірінен екі жасөспірім су жағалауына жете алмай тұрды. Оларды дрон арқылы 2 минутта тауып алып, оларға үрмелі салды лақтырған. Оның көмегімен бейшаралар су жағалауына жүзіп жеткен. Осылайша заманауи гаджеттер адамдардың өмірін сақтап алып жүр. Әзірге болды. Осы видео сендерге ұнағанына үміттенемін. Олай болса лайк басып менің арнама жазылыңыздар.